Сәлем достар, каналға қош келдіңіздер. Лайк басып комментарий қалдырып отыруды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса комментарийға жазыңыздар. Оған дейін каналға подписаться етуді ұмытпаңыздар. Сонда сіздерге менің видеоларым шығып тұратын болады. Жоғалтып алмайсыздар. 6 сыныптың 22 бетіндегі жаттығулары бізде мемлекеттер, тілдер және ұлттар туралы. Бірінші тапсырмаға ұқсас тапсырмаларды орындағанбыз. Ол Франциядан ба? Жоқ, оның анасы француз. Дәл осылай бірінші тапсырма өте оңай деп ойлаймын. Өйткені бұған ұқсас жаттығуларды біз көп талқыладық. Екінші тапсырмада жақша ішінде берілген сөздердің көпше түрінде жазамыз. Көпше түрінде жазған кезде менің ағылшынша жақсы көретін сөздерім, яғни words, shop, shops, people, person, people, class, classes. Дәл осылай жалғастырып жаза бересіздер. Мұнда 6-7 8 жаттығуларды 6-7 8-сінде дәл осылай жалғастырасыздар. Келесі бізде үшінші жаттығу кезінде present simple'ды болымды және болымсыз түрінде жазамыз. My mother goes to work. Яғни менің анам сағат 10-да жұмысқа барады. My mother doesn't go to. Яғни біз he, she'ді әрдайым s жалғауын жалғайтынымызды ұмытпауымыз керек. Және де болымсыз түрінде s doesға жалынады. Соны ұмытпаңыздар. Дәл осылай жалғастыра бересіздер. Келесі бетте 23-ші беттегі жаттығулар. 23-ші беттегі 4-ші жаттығу бізде listening, менде listening жоқ, сондықтан мен бұл тапсырманы орындамадым. Бұлай келесі 5-ші жаттығу present simple questions, яғни сұрақтарды қоямыз. Do you live near here? Яғни сен жақын жерде өмір сүресің ба? Жақын жерде тұрасың ба? Яғни where does your father work? Сенің әкең қай жерде жұмыс жасайды? Дәл осылай сұрақтарды жасай бересіздер. Мен мұнда бір қателік жіберіппін. How often does your best friend? Мына жерде like деген сөзді қайдан алған білмедім. Visit you. Яғни сіздерге бір ғана етістік жазасыздар. Соны ұмытпаңыздар, лайкты алып тастайсыздар. Келесі 7-ші бетіндегі жаттығу, 7-ші тапсырма. 7-ші тапсырмада бізде 6-ші тапсырма бар. 6-ші тапсырмада қорапшаның ішінде берілген сөздерді қойып шығамыз. What do you like doing? Не істегенді жақсы көресің? Мен теннис ойнағанды жақсы көрем әкеммен бірге, ол өте керемет. What about you? Сенші? I hate doing sport. Мен спортпен айналысқанды жақсы көрмеймін. Бұл өте іш пыстырарлық. Мен телевизор, black and white films, яғни телевизордан достарыммен көргенді жақсы көрем. Дәл осылай жалғастырып істейсіздер. 7-ші тапсырмада 7-ші тапсырма яғни дұрыс жауаптардың біреуін таңдайтын боламыз. Мексика has өте, яғни Мексика Америкамен шекаралас деп жазасыздар. Келесі 2-ші the Pacific Ocean, яғни тынық мұхиты in the west, яғни немен тынық мұхиты Мексикамен шекараласады. Мен жерде сөздерімді ұмыта бастадым. Дәл осылай жалғастырып жазайсыздар. Комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Лайк басыңыздар. Сау болыңыздар.